Бүгін Елордада ауылдан келген дарынды оқушылар арасынан үздіктер анықталды. Айқанат республикалық олимпиадасының алғашқы кезеңіне 37 мыңнан астам 8-сынып оқушысы қатысқан. Үш кезеңнен сүрінбей өткен 825-і арнайы Астанаға шақырту алған. 100-ден жүйрік шыққан 100 оқушы Көкшетау қаласындағы Айқанат мектебінде тегін білім алуға жолдама алды. Білім ордасы балаларды еліміздің және әлемнің Пердю, Гонконг политехникалық және Чикаго университеті сияқты іргелі оқу орындарына грантқа түсуге дайындайды. Мұндай форматтағы олимпиада 6 жылдан бері өтіп келеді. Бірінші кезеңнен өткеннен кейін, екінші кезеңге біз Наурызда бардық. Наурызда мен Павлодар облысына болғандықтан Павлодар қаласына барып тапсырдық. 5 бала қатыстық. Екінші кезеңге 2 бала өтіп, сол екінші кезеңнен үшінші кезеңге мен 1 бала өттім. Айқанат социальный проект. Айқанат әлеуметтік жоба қала баласы мен ауыл баласының арасындағы білімдегі теңсіздікті жою мақсатында дарынды балаларды іріктеп, мектепте оқуға мүмкіндік береміз. Біздің мақсатымыз ауылда тұрып жатқан балаларды білімге деген қызығушылығын ояту.